сириядағы жағдай қайта ушығып барады қанды қырғынның салдарынан әскерилер ғана емес бейбіт халық та зардап шегіп отыр өткен жылдың соңынан бері елден 800 мыңнан астам адам босып кетті жергілікті жұрттың барар жері басар тау жоқ өңірдегі жауласқан тараптар болса елге өз әскері мен әскери техникасын жеткізуде жекелеген шиеленіс сушақтары болса жан жақтан атыс шабыстарын үдетіп жатыр салдарынан адам шығыны да бар аймақтағы жағдай жайында толығырақ әріптесім арайлым жақсылық қызы айтып берсін арайлым сөз кезегі өзіңізде рахмет марал сириядағы ахуал жайында шартарап айдарында тарқатайын 2011 жылы басталған сириядағы азаматтық соғыс осы жылдың ақпан айының басынан бері ушығып барады өткен аптада идлиб провинциясында ел президенті башар асадтың үкімет әскері ұйымдастырған атыс шабыстан кейін өңірдегі түркияның 14 жасағы қаза тапты бұл жағдай анкараның ашуына келді енді түркия президенті режеп тайып ердоған сирия мен оны қолдап отырған ресейдің әскерін аймақтағы бейбіт халыққа қарсы шабуылдады деп айттап отыр түркия басшысы сирия билігінен өз әскерін ағымдағы айдың соңына дейін идлибтен шығаруын талап етті қазір сириядағы идлиб мәселесі маңызды башар Асат режимнің сарбаздары шабулдарын тоқтатып тез арада бұл аймақтан кетуі керек олай болмаған жағдайда Түркияда да күш қолданады бізге одақта елдер көмектесетін болса одан да бас тартпаймыз алайда идлибтен үкмет әскерін өз күшімізбен де басуға шама жетеді ресей болса тағылған айыпты мойындамай отыр айтуынша асад режимінің діттегені идлибтегі террорлық ұйымдардың көзін құрту болып табылады ал жорда германияның мюнхен қаласында өткен конференцияда ресей мен түркияның сыртқы министрлері сириядағы жағдайды кеңінен талқылап осы мәселе бойынша бүгін түркия делегациясы мәскеуге баратын мәлім етті у нас с турцией түркиямен қарым қатынасымыз жақсы алайда бұл біз бәрімен келісіге тиіс екенімізді білдірмейді жалпы кез келген екі арасында барлық мәселелер бойынша толық келісімге жету мүмкін емес деп ойлаймын Bugün, Русия Федерационі... сирия мәселесі бойынша ресей тарапы анкараға бірнеше рет келді тараптар әлі күнге дейін қарулы қақтығысты реттеу ортақ бір шешімге келген жоқ таяуда режеп тайып ердоған владимир путинмен телефон арқылы сөйлескенде мәскеуде тағы кездесеміз деп келіскен болатын бұл келіссөздер нәтиже бермесе анкара өз әскеріне сенім артады Жорда сирияның үкімет әскері 2012 жылдан бері алғаш рет стратегиялық маңызы зор м 5 тас жолын өз бақылауына алды бұл үкімет әскері үшін үлкен жетістік болды мәселен дәл осы жол арқылы төрт ірі шаһар байланысады провинциясы түркия үшін маңызды стратегиялық аймақ қазір анкара күн сайын өңірге әскери техника жеткізіп қарулы күштерін күшейтуде бұл аздай өңірге ақыш та өз әскерін кіргізіп жатыр құрама штаттары 2014 жылдан бері сирия мен ирактағы атышулы ирак және ливан террорлық ұйымына қарсы арнайы операциясын жүргізіп келеді күні кеше ғана ирак аумағынан шам еліне ақштың елу бес әскери жүк көлігі кірді хасаке провинциясына жеткен көліктерде түрлі техника танктермен әскери құрал жабдықтар тиелген конвой камышлы елді мекеніне кіре берісінде оқтың астында қалып көп күттірмей жергілікті тұрғындарға қарымта атыс ашқан салдарынан 14 жасар жас өспір мерт болды тағы бір тұрғын жарақат алды арайлым сонымен сирия қазір бірнеше елдің соғыс алаңына айналу қаупі бар ма әлде айналып үлгерді ме Я yeah, марал шам еліндегі соғыс бірнеше елдер араласқан ірі халықаралық жанжалға аласты. әр тараптың өз мүддесі бар қазір башарасат режимін ресей мен иран қолдап отырса түркия аймақтағы оппозицияға дем беріп отыр ал Ақыш аймақтағы ирак және ливан террорлығы ұйымға қарсы күш қолданып жатыр қалай болса да ұрыстың барлығы осы сирия жалғасып отыр салдарынан бейбіт тұрғын зардап шегуде қазір елде гуманитарлық сорын алды қарапайым халық аш жүр ұлттар болса өңірге аз азық түлік пен дәрі дәрмек жеткізу үшін атыс шабысты тоқтату керекд деген ә, деп жауласқан тараптарды сабырға шақырып отыр марал мендегі ақпарат осы сөз тізгін өзіңізде рахмет ә, шартарап мен таныстырған арпесі марайлым жақсылық қызы, ары қарай жалғастырамыз